Саламатсыздар ма, құрметті оқушылар? Бүгінгі біздің өтетін жаңа тақырыбымыз Қазақстан халқы моноэтникалық құрамының өзгеруі, яғни 18 ғасыр мен 20 ғасыр басы аралығы. Енді бүгінгі жаңа сабағымызды бастамас бұрын біз оқу бағдарламасына сәйкес оқыту мақсатымен таныса кетейік. Бірінші, 11-2-1-1, яғни Қазақстанның этникалық құрамының өзгеру үрдісін түсіндіру үшін аграрлы саясат, көші-қон саясаты және моноэтникалық құрам ұғымдарын пайдалану. Екінші, 11-2-1-1, Қазақстанның этникалық құрамының өзгеру үрдісін түсіндіру үшін антропогенез, этногенез ұғымдарын пайдаланатын боламыз. Енді мен сіздерге бүгінгі тақырыпты қысқаша түсіндіріп өтейін. Білеміз, біз моноэтникалық құрам және полиэтникалық құрам дейтін терминдер бар. Моно деп отырғанымыз, және Қазақстан жеріндегі жалғыз ғана бір ұлттан тұратын қоғамды айтамыз. Демек, Қазақстан халқы 18 ғасырға дейін бір ғана жалғыз ғана қазақ халқынан тұрды деген сөз. 19 ғасырдың 20 жылдарына дейін Қазақстан халқының түгелдей дерлік құрамы қазақтар болды. 19 ғасырдың 60 жылдары Қазақстан халқының ұлттық құрамы біртіндеп өзгеріске ұшырай бастады. Оның бір емес бірнеше себептері бар. Енді соған тоқтала кетейік. 18 ғасырдан бастап қазақтар және әскери тұрғындар көбінесе бекіністер мен шептерде және станцияларда орналасты. 1824 жылдан бастап округтық приказдар құрылуымен әскери казактар, кейіннен шаруалар Қазақстанның солтүстік шығыс аймақтарына келіп мекендей бастаған. Енді одан кейін Қазақстан жеріне өзге ұлт өкілдері, соның ішінде атап айтатын болсақ, орыстардың көптеп келуіне негізгі себеп бұл 1861 жылғы оқиғадан бастап. Неге? Өйткені 1861 жылы Ресейден орыс шаруалары баспайлы құқы жойылғаннан кейін біздің елге ағылып келе бастады. Одан кейін 19 ғасырдың екінші жартысындағы өлкеде жүргізілген әкімшілік реформалардан кейін де қоныс аудару саясаты жұмыс жасап, Қазақстан жеріне өзге ұлт өкілдері кеңінен келе бастаған болатын тұғын. 1897 жылы өздеріңіз білесіздер, Ресей тарихында алғашқы халық санағы жүреді. Сол халық санағы кезінде Қазақстан аумағында 4 миллионнан астам адам өмір сүрген. Сол 4 миллион адам ішіндегі қазақ ұлтының үлесі 81,7%-ды құраған. Демек, біртіндеп Қазақстан жерінде өзге ұлт өкілдерінің саны арту үстінде деген сөз. Енді тұрғындардың қалған бөлігі қазақтар және қоныс аударушы шаруалар, ұйғырлар мен дүнгендер, татар, өзбек сияқты өзге ұлт өкілдерінен тұрған. Қоныс аударушылардың едәуір бөлігі Қазақстанға 19 ғасырдың соңы мен 20 ғасырдың басында келеді. Енді біздің Қазақстан жеріне жаңа айтып отырмық қой, орыстар келді, ұйғырлар мен дүнгендер келді, татарлар келді деген сияқты. Енді осы Қазақстан жеріне қоныс аударған өзге ұлт өкілдеріне жеке-жеке тоқталайық. Енді бірінші кезекте біздің тоқталатын ұлт өкілдері ол орыс халқы. Орыстар Қазақстанға алғаш қоныс аударған казактар мен әскери шенді орыстар болған. Олар негізінен шекара шебіндегі әскери бекіністер мен станцияларда тұрған. Қазақстанға қоныс аударған орыс шаруалары шекарадағы әскерлерді, сондай-ақ Каливан воскресенск зауыттарында, тау-кен өндірістерінде жұмыс істейтін жұмысшыларды азық-түлікпен жабдықтау міндетін шешуі тиіс болған екен. Шаруаларды қазақ өлкесіне кейіннен тарту үшін патша үкіметі еркін отарлау әдісінде күш қолдана отырып, еріксіз жер аудару тәсілінде қолданған еді. Енді орыс халқының жалпы өлкедегі негізгі бөлігін қоныс аударып берген шаруалар құрапты. Өйткені 1860 жылдан айтқан баспайлы құқықтан кейін Қазақстан жеріне жаппай орыс шаруалар келген. Нәтижесінде 40% осы шаруалар болған. Одан кейін казактар 33%, мещандар 19%, ал дворяндар 5%-ды құраған. Енді орыстардан кейінгі кезекті келген келесі ұлт өкілдері ол бізде украин халқы. Украиндықтардың алғашқы тобы Қазақстан аумағына 18 ғасырдың екінші жартысында пайда болды. Олар негізінен ұлт азаттық қозғалыстарға қатысқандар еді. Өйткені білесіздер, Ресей халқының құрамында біздің қазақтар да, орыстар, жаңағы украин халқы да, әртүрлі ұлт өкілдері өздерінің тәуелсіз жолында күрес жүргізді. Дәл сондай күресті осы украин халқы күрес жүргізген. Нәтижесінде украин халқының көптеген ұлт зиялыларын, басқа да адамдарын біздің Қазақстан жеріне қоныс аударған тұғын. Жалпы украиндықтардың елеулі бөлігі Қазақстанның кең байтақ даласына 19 ғасыр мен 20 ғасырдың тоғысында Ресейдің еуропалық бөлігінен жаппай қоныс аудара бастаған. Енді украиндықтардың басты шаруашылығы негізінен ол егіншілік болды. Қазақ даласындағы белгілі украиндық диқандардың бірі Ақмола облысының Атбасар ауданы Хима облысына қарасты Запорожское селосының шаруасы Василий Марченко дейтін кісі болды. Енді ол егістік топырағының құнарлығын арттыру мақсатымен тұқым себудің жетілдірген әдісін енгізген. Сөйтіп сельский вестник, Хлебаров журналдарын үзбей оқып тұрған екен. Енді
Одан кейін тағы бізде көп айтылатын кісілердің қатарында Яков Латута немесе қазақша Жақып Жоламанов дейтін кісі туралы айтылады. Неге? Өйткені 1905 жылы Киевтегі шеруге қатысқан үшін Ақмола облысының Ақмола жеріне өзіне жер аударған Яков Латутаны Жоламан деген қазақ кісі өзінің өкіл баласы етіп асырап алды. Сөйтіп оған қазақша Жақып Жоламанов дейтін есім берген екен. Сөйтіп Жақып қазақ тілін меңгеріп алады және өз бетінше ізденіп ислам негіздеріне еніп мұсылман дінін қабылдайды. Кейін білесіздер, қазақ халқы 1916 жылы Ресей үкіметіне қарсы көтеріліс ұйымдастырады. Сол көтеріліске жетекшілік еткен кісілердің қатарында осы украиндық Жақып Жоламанов немесе Яков Латута дейтін кісі де болған еді. Енді жалпы 1897 жылғы жаңа халық санағына жүгінетін болсақ, сол кезде Қазақстан жерінде 87 мыңға жуық украин халқы тұрған еді. Одан басқа украиндықтардың ішінде тағы да ерекше айтылатын кісілердің қатарында Тарас Шевченко дейтін кісі бар. Яғни өйткені осы қазақ даласында Украинаның ұлы ақыны Тарас Шевченко 10 жыл бойы айдауда болған екен. Енді украиндықтардың қазақ өлкесіндегі бүкіл халықтың арасындағы алған өзіндік үлесі жалпы бізде 2%-ға жуық екен. Енді келесі ұлт өкілдері ол татарлар. Қазақстанға татарлардың келуі патша үкіметінің қазақ өлкесін отарлауға кіріскен кезінен басталады. Жалпы біздің қазақтың сұлтандары, әртүрлі жаңағы хандары өзінің жаңағы хатшылары етіп Орынборға таяу жердегі Сейітов Соловоздан шыққан сауатты татарларды ұстаған. Неге? Өйткені татарлар бізде орыс тілінде және қазақ тілінде еркін білген. Нәтижесінде біздің қазақтың хандары немесе сұлтандары өздерінің переводчик дейміз, бір кезде аудармашысы ретінде осы татарларды қызметке алып отырған екен. Енді жалпы татарлардың өкілі өлкенің ірі Петропавл, Семей, Орал, Көкшетау, Верный, Ақмола, Павлодар, Зайсан және Өскемен қалаларында тұрған екен. Енді одан кейін қазақтың алғашқы газеттері мен журналдарында көбінесе осы татардың көпестері қаржыландырып тұрған. Одан басқа өздеріңіз білесіздер, бізде татарлардан шыққан мықты оқымысты кісі бар, ол Исмаил Каспийский. Қазақ даласында жетекшілік білімнің дамуына үлес қосқан кісілердің бірі ретінде сипатталады. Жалпы 1897 жылы бағана айтқан халық санағы бойынша Қазақстан жерінде жалпы 56 мыңға жуық татар адамдары мекендеген. Олар жалпы Қазақстан жеріндегі халықтың 1,3%-ын құрады десек те болады. Енді келесі кезекте бізде неміс ұлтының өкілдері, немістер. Жалпы немістер Қазақстанға алғаш рет 18 ғасырда әскери құрамалардың қатарында келеді. Олардың ішінде едәуір бөлігі Балтық бойы губернияларынан келген еді. Жалпы бізде ұбт-да басқа жерде айтылып жүрген жаңағы Киндерман, Крафт, Шпингер, Газинов сияқты кісілердің барлығы осы неміс ұлтынан шыққан кісілер болып саналады екен. Жалпы немістер жергілікті халықтың тарихы мен географиясын және этнографиясын зерттеудің бастамашылары бола білді. Олар өткенде Қазақстан жеріне келгеннен кейін әртүрлі зерттеу жұмыстарын жүргізіп, біздің қазақ халқының салт дәстүрі, мәдениеті, тұрмыстық тіршілігі туралы құнды мәліметтер қалдырған. Енді осы неміс халқы Қазақстан жерінде Омбы, Петропавл, Семей, Өскемен, Жәмшев сияқты көптеген шекара шебіндегі бекіністерде тұрған және сияқты қызмет еткен. Енді 1897 жылғы халық санағы бойынша Қазақстан жерінде 7 мыңға жуық неміс ұлтының өкілдері мекендеді. Олардың негізгі көпшілігі қазіргі таңда немесе бұрын сол Ақмола облысында қоныстанған болатын. Енді келесі ұлт өкілдерінің қатарына поляктар. Поляктар Қазақстан аумағына алғаш рет 19 ғасырдың басында келе бастады. Олар патша үкіметі қазақ өлкесін жер аударған поляк көтерілісшілері болған екен. Енді поляктардың қатарында ақын, жазушылар, суретшілер мен дәрігерлер, инженерлер және заңгерлер көп болды дейді. Соның ішінде бізде көп айтылатын кісілердің қатарында Адольф Янушкевич дейтін кісі бар. Суретші Борис Зайцевский дейтін кісі де қырғыз даласының тыныс-тіршілігі деген ғажайып сурет салды дейді. Одан кейін ақын Густав Зелинский қазақтардың өмірінен қырғыз және дала деген поэмалар жазды. Енді одан кейін бізде көп айтылатын танымал кісілердің қатарында Гросс дейтін кісі бар. Семейге жер аударған Северин Гросс қырғыздардың тұрмысын заң тұрғысынан зерттеуге арналған материалдар дейтін тамаша кітап жазды. Енді келесі бізде тағы айтылатын нәрсе Қазақстан аумағына ұйғырлар мен дүнгендердің қоныс аудару. Өткен өздеріңіз жақсы білесіздер, біздің Алматы облысында қазіргі таңда халықтың басым бөлігін ұйғыр және дүнген халқы құрайды. Енді олар біздің Қазақстан аймағына қай жылдан немесе қай ғасырдан бастап келе бастады. Жалпы 19 ғасырдың 70-80 жылдары Қазақстан аумағына ұйғырлар мен дүнгендер ағылып келе бастаған тұғын. Енді олар бұған дейін Қытай іле өлкесінің аумағында тұрып келген тұғын. Осы ұйғырлар мен дүнгендер өзінің тәуелсіздік жолы үшін Цин империясына қарсы көтеріліс ұйымдастырады, бірақ өкінішке орай олардың барған Цин үкіметі аяусыз басып жанын шыдайды. Нәтижесінде олар біздің Қазақстанға және Қырғызстан аумағына
қоныс аударғысы келеді. Ұйғырлар мен дүнгендердің күресі барысында Іле өлкесінде Іле сұлтандығы құрған тұғын. Енді бірақ 1871 жылы Ресей әскерлері ол аумақты жаулап алады. Патша үкіметі өлке тұрғындарының отбасылық істеріне және өзара қарым-қатынастарын араласпау саясатын ұстайды екен. Енді 1881 жылы өздеріңіз білетіндей Ресей империясы мен біздің жаңағы Қытай Цин империясы арасында Санкт-Петербург бейбіт келісім жасалады. Нәтижесінде ұйғырлар мен дүнгендердің көп бөлігі біздің Қазақстан аумағына қоныс аудара бастайды. Алғашқы толқыны 1881 жылы келетін болса, екінші толқыны 1884 жылы келеді. Енді 1897 жылы халық санағына жүгінетін болса, Қазақстан жерінде ұйғыр халқының саны 56 мың, дүнген халқының саны 14 мыңды құраған екен. Жалпы бүгінгі біздің тақырып қысқаша осындай, яғни 18-20 ғасыр басының аралығындағы Қазақстан жерінде ұлттық құрамның өзгеруі. Енді олай болса оқушылар осы мен түсіндірген тақырып бойынша сіздермен тапсырма жұмыстарын орындасақ.